بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құрметті бауырлар, жамағат, ағалар, інілер, Алла Тағала мынау Алланың үйіне, мешітке басып келген қадамдарыңызды сауаптан жазсын. Бүгінгі мәжілісімізде, сұхбатымызда өзінің хұзырында мақталған періштелері қоршаған және рахымына бөленген сұхбат мәжілістерден етсін. Біз жұмалық сұхбатымызды, дәрісімізді ары қарай жалғастырамыз. Құранға сахабалар қалай қызмет етті, Құранды қалай жақсы көрді, осы тақырыпта біз жұмалық сұхбатымызды өткізіп жүрміз. Біз Құранды сахабалардың жақсы көруінің негізгі себептеріне тоқталып келе жатырмыз. Үш негізгі факторды, себепті осыған дейін айтып өттік. Ол да болса, ең біріншісі мұсылман сахабалардың иманы Құранға деген. Екіншісі, сахабалар Құранмен қуанды. Үшіншісі, сахабалар Құранды пікірледі, ұғынды. Төртіншісі, сахабалар Құранды үйрету міндет әрі мәртебе екенін білді. Құранды үйрету міндет. Бұл парыз. Мұсылмандарға жүктелген осындай үлкен жауапкершілік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Имам Әл-Бухари риуаят еткен хадисте «Бәлліғу анни валяу ая» дейді. «Менен бір аят болса да жеткізіңдер» дейді. Бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның хадисі бізге әмірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осылай мұсылмандарға жүктеп отыр. Өзінің тарапынан айтылған, жеткізілген Алланың аятын, өзінің хадистерін жеткізу міндет екендігін бізге осылай әмір етіп жүктеп отыр. Әрине, бұның шарттары бар. Аят жеткізудің, хадис жеткізудің шарттары бар. Сол шарттарына сәйкес болу керек. Ол сол аятты, сол хадисті ұғынған болу керек, түсінген болу керек. Соны жеткізетін құқығы болу керек. Оның шарттары өзінше бөлек. Бірақ бұл жерде айтайын деп отқанымыз, сахабалар осы хадисті, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әмірін олар жақсы білді, жақсы ұғынды. Алла Тағала Құран Кәрімде бір аятта айтады. Шуара сүресінде Назала бихи рухул амин. Құранды сенімді рух алып келді дейді, түсірді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға кім жеткізді Құранды? Арада кім елші болды Пайғамбарымыз бен Алланың арасында? Жәбірейіл алейхиссалам елші болды. Рух деген Жәбірейіл алейхиссаламның есімдерінің бірі. Ол сенімді рух деп отыр. Жәбірейіл алейхиссаламды Алла Тағала ол сенімді періште, сенімді елші деп сипаттап отыр. Ешқашан аманатқа қиянат жасамайтын. Демек, Жәбірейіл алейхиссалам түсірді. Аля қалбика. Қайда түсірді? Аля қалбика, сенің жүрегіңе алып кеп түсірді дейді. Біз өткен бір дәрістерімізде айтқан болатынбыз, негізі адам баласы жүрегімен ақылға келеді. Ақыл негізі жүректе болады. Адамның парасаты жүректе болады. Сол жүрек миға
сигнал береді. Миға ақпарат береді, арғата ми жұмыс жасап, оны қорытып шығарады. Осын айтып атыр, сен жүрегіңе түсірді дейді. Құран демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүрегіне түсті. Жүрегін жаулады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның. Не үшін? Литакуна минал мунзирин. Сен ескертушілерден болуың үшін. Яғни, Құранды, ол кітапты жеткізушілерден болуың үшін деп тұр. Жеткізуің үшін. Міндеті Құранның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға түскендегі ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жеткізу керек. Иннама анта мунзир ва ли кулли қаумин хад. Сен ескертушісің. Я айюхар расулу баллигъ ма унзила илайк. Ей, Алланың елшісі, саған түскен Құранды жеткіз дейді. Демек, Алла Тағала бұл жерде Құранның пайғамбарымызға түсуіндегі мақсатты анық етіп бекітіп беріп отыр. Жеткізу үшін сенің жүрегіңе Жәбірейіл алейхиссалам әкеліп түсірді оны. Билисанин арабийин мубин. Қандай тілмен, қай тілмен түсті? Анық, ашық араб тілімен түсті дейді. Бұл Құранға беріліп тұрған әрине сипаттама. Құран қашан арабша оқылған кезде арабша болады, Құран болады. Араб тіліндегі Құран ол Құран. Ал араб тілінен басқа аударма болса, ол тәпсір болса, ол Құран емес. Ол аудармасы, мағынасы, мағынасының Құранның мағынасының. Немесе ол Құранның түсіндірмесі, тәпсірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алла Тағаланың осындай әмірін орындады. Бұны сахабалар жақсы түсінді. Құранды үйрету, Құранды жеткізу ол үлкен міндет екен. Жауапкершілік парыз екендігін сахабалар ұғынды да, содан кейін Құранға қызмет жасауға бел буып кірісті. Тағы бір аятта Алла Тағала айтады. Я айюхар расулу баллигъ ма унзила илайк мин раббика ва иллям таф'ал фама баллагъта рисалата валлаху яъсимука минан-нас. Ей Алланың елшісі, Раббыңның тарапынан саған түскен түсірілген Құранға Құранды жеткіз дей. Баллигъ деп Алла Тағала әмір етіп тұр бұл жерде. Яғни бірінші аятта Құранның түсуінің Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүрегіне себебін айтып тұрған болса, бұл аятта әмір етіп тұр. Яғни, саған түскен Құранды, аятты сен жеткізуің керек. Раббыңнан келген. Ва иллям таф'аль фама баллагъта рисалата. Егер сен олай жасамайтын болсаң, онда сен Алланың жолдауын бүкіл адамзатқа жеткізбеген боласың. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның пайғамбарлық мақамына сай нәрсе емес. Егер жеткізбейтін болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам пайғамбар болмай қалатын еді. Міндеті жеткізу, жеткізді пайғамбарымыз. Егер олай етпесең, сен онда елші болмай қаласың деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды ескертіп отыр. Валлаху яъсимука минан-нас. Алла сені адамдардан сақтайды, сен уайымдама деп. Сен жеткіз, жеткізудің әрекетін жасай бер. Ол адамдар Алла Тағаланың жаратылысы. Ол мақлұқтары адам Алла Тағаланың. Адам деген бір әлсіз, хулиқул инсану дуайфа. Адам деген бір әлсіз жаратылыс. Сен адамнан қорқпа. Алла Тағала сені адамдардан, адамдардың жамандығынан, зияннан сені өз сақтайды. О, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірінде талай болды. Пайғамбарымыз бір жорықта көпшілігіміз білеміз ол оқиғаны. Сәл көз ілініп кетеді. Қасында сахабалар жоқ, олар да көз ілініп кеткен, немесе былай шетке жаңағы аңаулау басқа шаруалармен кеткен. Сол кезде бір бәдәуи араб пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қылышын алып алып, кәдімгі төбесіне төніп тұрады. Ал енді мені, сені, менен кім қорғайды екен енді? Кім сақтайды екен деп. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, Алла сақтайды дейді.
Сөйтіп тұрған уақытта қолы қалтырап, қылышы қолынан түсіп кетеді. Себебі адамның күш қуаты мүмкіндігінің барлығы Алланың қалауымен байланысты тұр. Алланың қалауына байланысты. Қанша бір тірлікті істейін деп сен әрекет жаса, Алла қаламаса, одан нәтиже шықпайды. Сосын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қолынан түсіп кеткен қылышты алып алды да, ал енді сенен менен сені кім қорғайды деді бәдәуиге. Сол уақытта бәдәуи араб пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға иман келтірді. Осылай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды қанша қастандық болса да, қанша пайғамбарымызға зиян жеткізу әрекеттері болса да, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям адамдардың қолынан қаза тапқан жоқ. Сақтады Алла тағала. Валлаху яасимука минан нас. Тағы бір аятта Алла тағала айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның тілімен айтылып отыр. Иннама умирту, айт дейді. Иннама умирту, мен бұйырылдым. Неге бұйырылдым? Бұл жерде Алла пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бірнеше міндеті айтылады. Ан а'буда Рабб хазихил балда аллази харрамаха. Мен осы мынау қаланың Алла тағала харам еткен қаланың Раббысына құлшылық жасауға бұйырылдым дейді. Алла тағала харам еткен қала қай қала? Мекке қаласы. Неге харам? Ол жерде біз ихрамға кіреміз. Өзімізге қажылық кезінде көп нәрсені харам етеміз. Меккенің қасиетті жер, Меккенің шеңберінде, Меккенің территориясында көптеген істерді жай қарапайым уақытта жасауға болатын істерді жасау харам болады. Сондықтан оны харам деп атаймыз. Атайды біздің дінімізде. Яғни әл-бәйтуллахил харам. Алла тағаланың харам болған үйі деп. Осы Алла тағала оны харам еткен осы қаланың Раббысына құлшылық етуге бұйырылды дейді. Валяху күллі шай. Барлық нәрсе оның мүлкі дейді. Алланың мүлкі болмайтын ешқандай жаратылыс ешнесі жоқ. Күллі шай дегенде бұл жерде еш нәрсе қалған жоқ. Бәрі кетіп тұр. Ва умирту ан акуна минал муслимин. Және мұсылмандардан болуға бұйырылдым. Алла тағала мені мұсылман болуға бұйырды. Сосын айтады, келесі міндет, «Ва ән әтлу әл Құр'ан». Және мына Құранды тилауат етуге, оқуға бұйырылдым дейді. Аят анық ашық. Алланың әмірі жүктеп тұр. Неге бұйырылдық? Құранды тилауат етуге. Егер біз Құранды тилауат етпесек, Құранды оқымасақ, намазымыз дұрыс болмайды. Құлшылық дұрыс болмайды. Нәпілде де, сүннетте, парызда, барлығында біз Құранды оқимыз. Тек қана жаназа намазын оқымаймыз, қалған намаздың бәрінде Құран оқылады. Жаназа намазында дұғалар. Себебі жаназа намазы ол құлшылық намазы емес, дұға намазы яғни. Дұға етеміз біз. Сол қайтыс болған жаназасы оқылып жатқан кісіге, мәйітке дұға етеміз. А басқа намаздардың барлығында біз Құранды оқуымыз керек. Құран оқылмаса намазымыз дұрыс болмайды. Қырағат, Құран оқу намаздың ішінде, ол намаздың рукндерінің, яғни парыздарының бірі, ішкі парыздарының. Біз сыртында 6, ішінде 6 дейміз ғой. Фаман ихтада фа иннама йахтади ли нафси. Кімде кім тура жолға түсетін болса, Құранды оқып, онда ол өзіне жақсы жасады дейді. Онда ол өзінің пайдасы үшін, басқа ешкімнің пайдасы үшін емес. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бұл жүк анық міндеттерді, жауапкершілікті жүктейтін аяттар. Ескертуші болу керек, Құранды жеткізу керек. Тағы бір аятта هُوَ الَّذِي بَعَثَ намазда оқыдық بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ
Алла Тағала сол жазбайтын, оқымайтын үмметке дейді. Жазбайтын, оқымайтын халықтың, қауымның арасына өздерінен болған елшіні жіберді. Шын мәнінде арабтардың көбінде үкім көпшілікке байланысты айтылады. Көпшілігі жазбайтын, оқымайтын еді. Жазуды, оқуды білмейді. Умми деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі жазу мен оқуды білген жоқ. Бірақ Алла Тағаланың қалауымен Алланың елшісі болып таңдалды. Бір жағынан ғұламаларымыз айтады, әдейі Алла Тағала жаза алмайтын, оқуды білмейтін адамды пайғамбар айтып Алланың елшісі етіп таңдап отыр дейді. Неге? Ешкім ертең жала жаба алмайды. Бұл Таураттан көшіріп алды, Інжілден көшіріп алды деп ешкім айта алмайды. Неге? Інжілден қалай көшіріп алады, оқуды білмейді ғой. Қазір мысалы мен бір қытайша жаза алмаймын, қытайша оқи алмаймын. Мен диссертация жаздым. Ешкім маған айта алмайды, Қытайдың осындай кітабынан ол Еркінбек көшірген деп. Себебі неге, мен қытайша оқуды жазуды білмеймін ғой. Маған айту мүмкін, ол арабтардан көшірді, немесе орыстардан көшірді. Себебі қазақша орысша білем, арабша орысша білем. Сондықтан айту мүмкін, арабтан жазуы мүмкін, орысшадан көшіруі мүмкін деп. Бірақ Қытайдан көшірді, Қытай тіліндегі кейбір кітаптардан көшірді деп айта алмайды. Себебі мен қытайша өзім білмеймін, біреуді жалдамасам. Сондықтан осындай жала болмас үшін, осындай жаладан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам пәк болу үшін әдейі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды оқымайтын, жазбайтын етіп таңдады дейді. Ятлу алейхим аятихи. Ол жаңағы жазбайтын, оқымайтын қауымға Алланың аятын оқып береді, тилауат жасайды. Шын мәнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларға аят түседі. Аят түскен кезде өзі меңгеріп алғаннан кейін шақырып алып, бірден оқып беріп, оларды үйрететін болған. Өз әбден меңгеріп алғаннан кейін, Жәбірейіл алейхиссаламнан толығымен игеріп жаттап алғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жазушы сахабалары болды. Уахиді жазатын. Оларды күттәбул уахи деп атады. Солардың бірі Хазірет Али, Абу Талибтің ұлы Хазірет Али радиаллаху анху жазуды білген. Сол Хазірет Али жазған өзінің немере інісі, кейіннен күйеу баласы болған. Соларды шақырып алады, оқып беріп, оларға үйретеді және жаздырады. Алла Тағала нәсіп еткен сондай заттарға жазады. Теріге жазады, құрманың қабығына жазады, тақтайға жазады, солай жазады. Тасқа жазады кейде, сәл ойып отырып. Ваюзаккихим. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның міндеттері бұл жерде кетіп отыр. Олардың нәпсілерін тәрбиелейді дейді. Сондықтан осы сөздің негізінде бізде арнайы сала қалыптасқан, тәзкиятун нәпс деген. Адамның жан дүниесін, нәпсісін тәрбиелеу деген. Тазалау яғни. Неден тазалау? Тәзкия деген тазалау деген сөз. Неден тазалау? Неден ақтау? Жаман дерттерден, рухани дерттерден. Рухани дерттерден, ол жаман ойлардан, ғайбаттан, жаман ниеттерден, немесе біреуді көре алмаудан, біреуді жек көруден, әр түрлі жаман адамның бойындағы жан дүниесіндегі рухани дерттерден тазартады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы міндетті атқарды. Сахабалардың тұла бойын, жан дүниесін тәрбиеледі. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Бұл жерде тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам міндетін айтып отыр. Оларға, яғни сахабаларды айтып отыр. Жазуды, оқуды білмеген көптеген сахабаларға айтып отыр. Оларға кітап пен хикметті үйретеді. Кітап, Құран, хикметті ғұламалар айтады, бұл сүннет дейді. Өзінің сүннетін үйретеді. А кітапты түсіндіруші ол сүннет.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сөзімен, хадисімен, сүннетімен Құранға түсіндірме тәпсир беріп отырған. Ва ин кану мин қаблу лафи далали мубин. Олар одан алдын, яғни Алланың елшісі келуден бұрын ашық адасуда еді. Шын мәнінде арабтардың жағдайы, рухани ахуалы, идеологиялық хәлі өте мүшкіл болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хира үңгірінде отырып, менің қауымым адасып жатыр. Мыналардың істегені менің көңілімнің қошына келмейді. Маған ұнамайды. Я Алла, осыларды бір тура жолға бастайтын бір жолды көрсетші маған, деп дұға қылып Хира үңгірінде пайғамбарлықтан бұрын құлшылық жасайтын болған. Бұның барлығы да, яғни Алланың қалауы. Осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларды тәрбиеледі. Осылай сахабаларды толыққанды қоғам етіп шығарды. Бір-біріне жанашыр және Құранға қызмет ететін. Дінге бәр жан тәнімен беріліп таратуға дінді жеткізуге қызмет ететін сахабаларды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тәрбиелеп шығарды. Ол арғарата қазірге дейін жалғасып келе жатыр. Қазірге дейін Құранға қызмет ететін сахабалардың ізбасарлары ислам әлемінде мыңдаған жүздеген адамдар жалғастырып келе жатыр осылай. Демек, сахабалар білді Құранды үйрету ол міндет. Бірінші кезекте олар міндет екенін, жауапкершілік екенін, парыз екенін білді. Екінші, Құранды үйрету мәртебе екенін тағы білді. Құранды үйрету үлкен сауап іс екенін білді бұлар. Құранды үйрету, білесіңдер ме? Ешқашан зиянға ұшырамайтын сауда. Саудада біз күнделікті әр түрлі жағдайға болады. Бірде ұтыламыз, бірде ұтамыз, бірде ұтқанда яғни пайда болады, бірде пайда болмайды. Бірде кіріс кіреді, бірде кірмей қалады. Сауда солай жалпы күнделікті әр түрлі жағдайда болып тұрады. Базардағы саудамыз болсын, дүкендегі саудамыз болсын. Құранды үйретуді, Құранды оқуды Алла Тағала Құранда сауда деп атайды. Бірақ ешқашан зиян әкелмейтін, тек қана пайда әкелетін сауда. Зиянға ұшырау мүмкін емес сауда. Яғни банкрот болу мүмкін емес Құранды оқыған адам. Қазір тілмен айтқанда. Айтады Алла Тағала Құранда: «Иннал лазина ятлуна китаballahi ва ақамус салата ва анфақу мимма разақнахум сирран ва аланиятан ярджуна тижаратан лан табур». Алланың кітабын оқитындар дейді. Шын мәнінде Алланың кітабын тилават ететіндер, оқитындар. Ол тек қана қарилар болу шарт емес. Сіз отырасыз Алланың кітабын, қолыңыз бос кезде кітапқа қарап отырып оқисыз. Ұлыңызға үйретесіз, қызыңызға үйретесіз. Ва ақамус салата, намазды тұрғызғандар. Естеріңізде болсын, намаз оқыды деп айтпайды, қыра іс салата деп айтпайды. Құранда да, жалпы шариғатта намазды тұрғызу деген. Біз оқу деп айта береміз қазақша, неде баламада. Бірақ арабшада намазды тұрғызу дейді. Құдды бір намаз, бір ғимарат секілді тұрғызылатын. Ол шын мәнінде солай. Намазды оқыған кезде біз өзімізге жәннаттан ғимарат соғамыз. Ғимарат салына береді жәннаттан. Намазды тұрғызу деген сол. Намаз, әр намаз оқыған сайын бар бір кірпішті қалай бересіз. Жәннаттағы үйіңізді дайындай бересіз, сарайыңызды. Ал бір мешіт соғатын болса адам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтады ғой. Кімде кім жердің бетінде Алланың бір үйін соғатын болса, Алла Тағала жәннатта оған сарай салып қояды дейді, дайындап қояды. Сонда намазды тұрғызу деп
келтіреді Құранда да, бізде шариғатта да. وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ Біз берген рызықтан Алланың жолында сарп еткендер дейді. Біз оларға рызықтың бәрін Алла береді. Алла бермеген рызықты, Алла бермеген байлықты, дәулетті ешкім тартып ала алмайды Алладан. Бірақ дәулетті бұл дүниедегі байлықты Алла Тағала мұсылманға да, кәпірге де барлығына қатар бере береді. Тек қана мұсылман ғана бай болады деген әңгіме жоқ. Себебі бұл дүние бұл. Кәпірге де, мұсылманға да бірдей берілген дүние. Кім егер еңбектеніп, сол байлыққа, дәулетке жетуге лайықты болса, онда Алла Тағала соған береді, қаласа. Сол рызықтан ескертіп отыр, рызықты мен бердім дейді. Басқа сен өзің еңбек етіп, сосын сол еңбегіңе қарай, сол еңбегіңнің ғана нәтижесінде рызыққа жеткен жоқсың. Еңбек себеп қана. Сосын мен қаладым, рызықты бердім. Содан мал сарп еткендер, сирран ва аланиятан. Құпия түрде және жария түрде. Біреуге көрсетіп береді, бірде мысал үшін көрсетпейді. Ол солай бірде намазды көрсетіп мешітте оқиды. Бірде ол түнде барлық отбасы, бүкіл қаланың барлығы ұйықтап жатқан уақытта түнде тұрып, ешкімге көрсетпей намаз оқиды. Тахаджуд намазын оқиды. Ешкім көрмейді, ешкім куә емес. Ярджуна тижаратан лан табур. Міне, солар ешқашан зиянға ұшырамайтын саудагерлер, сауданың иелері дейді. Сондай кәсіптің иелері олар. Зиянға ұшырамайды. Тек қана кіріс әкеле береді, кіріс әкеле береді, кіріс әкеле береді. Ол тоқтап та қалмайды. Жаңа тоқтап қалып өтпей қалады ғой кейде заттар. Сөйтіп те шығынға ұшырайды ол саудагерлер. Олай болмайды. Бұл жерде зиянға ұшырамайтын сауда дегеннің ұғымы өте кең. Демек, Алла Тағала Құранды оқитындарды, Құранды үйрететіндерді осылай сендер ешқашан зиянға ұшырамайтын сауданың иесісіңдер деп қуантып отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хазрет Усман бин Аффан риуаят еткен хадисте айтады: "Хайрукум ман тааллама аль-Қуръана ва аллама". Хадисте имам Аль-Бухари риуаят еткен. Сендердің ең хайырлыларың Құранды үйреніп үйреткендерің. Бұл үлкен мәртебе. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келе жатқан ең сенімді хадистердің бірі. Ешкімнің күмәні жоқ. Құранды сахабалар осыны білді. Құранды үйрену, оны арғата үйренгеннен кейін үйретудің ең жоғары мәртебелердің бірі екендігін білді. Сонымен олар Алланың құзырында ең абзал, ең құрметті адам болатын, ең құрметті құлдардан болатын білді. Осы мағынада бір хадис айтады. Бұлында Бухариде риуаят етіледі. Инна афдалакум ман тааллама аль-Қуръана ва аллама. Хайрукум деп келсе, ең хайырлары. Бұл жерде сендердің шын мәнінде ең абзалдарың дейді. Абзалдық біреуден біреудің жақсылығы бауырлар. Ол оның жаңағыдай тегімен, немесе дүниесімен, немесе ол білімімен болмайды. Қажет болса біліммен де. Немесе оның лауазымымен олай емес. Абзалдық инна акрамакум индаллахи атқакум. Мүмкін біреу мүлдем қоғамда ықпалы да жоқ, қоғамда оның орны да онша көп білінбей. Сондай адам болуы мүмкін. Ешкімге пайдасы да жоқ, зияны да жоқ. Бірақ ол тақва. Алланың құзырында мына жақта белсен қызмет жасап жүрген адам тақуа емес. Содан адамдарға пайдасы да тиіп жүр, зияны да тиіп жүр, тақуа емес. Содан анау ешкімге пайдасы да зияны да жоқ қарапайым адам, ешкім көзіне көрінбейтін, ешкім оны елемейтін, сол абзал болуы Алланың құзырында көбірек құрметті болуы мүмкін. Неге? Тақуалығымен. Аллаға жасаған, Алланың құзырында тақуалығы. Бұл жерде де айтып отыр Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Яғни сендердің ең абзалдарың Құранды үйреніп үйреткендер.
Саад бин Аби Ваққас, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам нағашысы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның осы хадисін айтады. Осы хадисін. Сендердің ең хайырларың, абзалдарың Құранды үйреніп, үйреткендерің деген хадисті айтады да, "Ва ахаза бийади фа ақадани мақади хаза уқри". Осылай маған хадисті айтты да дейді. Саад бин Аби Ваққас Құранды оқытып отыр. Құранды үйретіп отыр. Құранды үйретіп отырып шәкірттеріне айтып отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы хадисті, осы сөзді маған айтты да өсиетті. Тура мен қазір қалай оқып үйретіп отырмын сендерге? Қалай Құранды үйретіп отырмын? Отырысым қандай? Тура осылай қылып мені отырғызды дейді. Демек, Саад бин Аби Ваққас Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мына хадисті айтқаннан кейін қалай отырғызды? Сол отырыспен отырып Құранды арғата үйретіп жеткізетін болған екен шәкірттеріне. Ондай сахабалар көп болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға уәде беріп, сөйтіп өмірінің соңына дейін сол уәдесін орындап жүрген сахабалар болған. Мысалы, бір сахаба болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманында күніге ораза ұстайтын еді. Күніге. Егер есімде болса Абдулла ибн Омар болу керек. Күніге ораза ұстайды, сосын кейіннен барып ол ауыр болып кетті. Сосын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты: "Сен олай етпе. Мүлдем ораза ұстағың кеп, қатты ықылас танытып тұрсаң, онда Дәуіт алейхиссалам оразасын ұста" деді. Ол қалай? Бір күн ораза ұстайды, бір күн ашады. Бір күн ораза ұстайды, бір күн ашады. Болмаса сен өзіңді олай қинама деді. Онда мен осы Дәуіт алейхиссалам оразасын ұстаймын деді де, соны уәде берді. Сөйтіп өмірінің соңына дейін солай ұстап өтті. Бірақ өмірінің соңында айтады екен: "Алла елшісі жасаған жеңілдікті неге қабылдамадым екен? Соған өкінем" дейді екен. Себебі өмірінің соңына қарай қиын болып қалғанда адам қартаяды ғой. Қазіргідей жас болып жүре бермейміз ғой. Ол күнделікті екі күн сайын күн ара ораза ұстау деген оңай нәрсе емес ол. Абдулла ибн Омар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қатты ұқсауға тырысатын кісі болған. Өте қатты. Соң Мединада бір тал бар екен. Пайғамбарымыздың бойы кішкене сұңғақтау, ұзындау болған ғой. Ана талдың бұтағы былай түсіп тұрады. Сол жерде пайғамбарымыз бұғып өтеді екен. Абдулла ибн Омар пайғамбарымыз бойы оншалықты ұзын емес, ана бұтақ басына тимейтін болса да сол жерден өткенде пайғамбарымызға ұқсап бұғып өтеді екен. Соншалықты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам әмірін орындағандары сахабалар. Тағы бір хадисті оқиық. Мынау мәжілісіміз соған ұқсайды иншалла. Абу Хурайра радиаллаху анху. Абу Хурайраны білесіздер, өте көп хадис риуаят еткен сахабалардан. Себебі Абу Хурайра радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жанында көп жүрмеген, аз жүрген. Бірақ қасынан сол жүрген кезде басқа шаруамен айналыспай қасында болған. Мединада пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мешітінің жанында Суффа деген орын болған. Мүмкін жағдайы төмен кісілер жаңағы пайғамбарымызға зияратқа келіп бірнеше күн күтіп жататындар кейде. Адам көп қой қабылдауға. Өте көп. Сосын күтіп жатады бірнеше күн. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ыңғай келгенде, кезегі келгенде қабылдауға кіреді. Суффа деп аталады. Сол жерде тұратындарды әхлі суффа дейді. Абу Хурайра радиаллаху анху әхлі суффадан болған. Әрдайым сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйінің жанында. Сол жерге жағдайы жақсылар, нелер әкеліп, азық түлік әкеп береді. Сол азық түлікпен тамақ жеп, жатып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның күнделікті әрбір іс қимылын, пайғамбарымыздың сөзін, бүкіл барлығын бақылайды олар. Жай үйінен кіріп шыққанның өзінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның істеген іс қимылдарын бәрін қарап отырады. Не істеді, не қойды? Себебі Алланың елшісі ғой. Әрбір қимылының барлығы да тәлім ғой. Осы Абу Хурайра айтады: "Уаман штамаа қаумун фи байтин мин буйутилла". Қандай да бір қауым дейді, қандай да бір топ Алланың үйлерінің біріне жиналса дейді. Қазір мысалы жиналып отырмыз. Алла Тағала нәсіп етіп барлығымыз отырып бір-бірімізбен сұхбат құрып отырмыз.
Сосын ятлуна китаб Алла. Ятлуна китаб Алла. Алла Тағаланың кітабын тилауат етсе дейді. Мысалы қаншама аяттарды оқып отырмыз Аллаға шүкір. Яғни Алланың кітабын оқыса. Осы құптаннан кейін, таң намазынан кейін осы мешітте өздеріңіз біразыңыз қатысып отырсыздар. Рамазанға дейін Құранға түсіру курсы кетіп отыр. Алла разы болсын. Қасым ұстаз, басқа жігіттер соны ұйымдастырып жатыр. Қасым имам. Осы мәжілістер. وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ Және бір-бірімен сол Құранды дәріс қылады дейді. وَيَتَدَارَسُونَهُ Ол тек қана өзімен өзі оқып қоймайды. Арада сол Құранның тәдәрус деген өзара дәріс қылу, өзара пікірлесу. Бірі біріне оқиды деген сөз. Мысалы мен бауырыма оқып тапсырам, ол маған оқып тапсырады. Солай қыламыз. Біз хужрада оққан кезде қарилықта күнделікті ұстаз келуге уақыт таппай қалады кейде. Сондықтан қарилар бір-біріне оқып тапсырады. Мен мысалы жаңағы менімен бірге оқып отқан қариға шәкіртке тапсырам, ол маған тапсырады. Солай қылып дәріс қылатымыз. Сосын бір-біріне Құранның сөздері қалай оқылады, қалай дыбысталады, соны үйретеді. Тәдәрус деген осы. Өзара дәріс қылу. Осылай ететін болса дейді, Алланың кітабын оқиды және Алланың кітабын өзара дәріс қылады. Үйретеді бір-біріне. Илля назарат алейхимус сакина. Алла Тағаланың ол топқа, ол қауымға тыныштығы түседі дейді. Тыныштық бұл жерде ненің тыныштығы? Бауырлар, жан дүниенің тыныштығы. Егер жан дүниеңіз, мынау тұла бойыңыз, мынау рухыңыз тыныш болмаса, онда өмір сүру қиын болып кетеді. Стресс деген жаман нәрсе. Нервный срыв, стресс, содан түрлі-түрлі жаман аурулар қазір пайда болып отыр. Әр түрлі жаман аурулар. Себебі не? Кетіп қалып отыр. 40 жаста, 30 жаста, 50 жаста кетіп қалып отыр. 70-80-ге жетпей, зейнеткерлік жасқа кетпей, жетпей кетіп қалып отыр кісілер. А себебі қайда? Деп сөйлесе, айтады нерв дейді. Стресс. Неге? Жан дүние тыныш емес. Көңіл тыныш емес. Жүрек тыныш емес. Жүрек тыныш таппаған. Сондықтан адамның жан дүниесінің тыныш болуы ол үлкен нығмет бауырлар. Ұйқыңыздың тыныш болуы үлкен нығмет. Ұйқыңыздың. Кейбір адамдар бар, ұйықтай алмайды. Алайдыле жүрек орында емес. Жүрек тыныш таппаған, сәкина жоқ. Тұрақтылық жоқ көңілінде. Сондықтан ұйықтай алмайды. Күніге 2 сағат, 3 сағат әбден бітті, дененің барлығы шаршап отказ берген уақытта ғана 1-2 сағат қана ұйықтайды. Оған дейін ұйықтай алмайды. Ал біз Аллаға шүкір, қазір жастыққа басыңды қоясың, ұйықтап кетеді, таң намазын әрең оянасың. Солай ғой. Себебі мына мәжілістер береке. Осы мәжілістер арқылы Алла Тағала біздің көңілімізге, жан дүниемізге тыныштық салады. Біз көп анау жаңағы болмашы мәселелерге сіз шырпыр болып, ашуланып, оған жүйкеңізді тоздырмайсыз. Алланың әмірімен бәрі болады деп, Алланың қалауымен бәрі болады деп, жайлап, ешқандай жан дүниеңізге, жүрегіңізге, жүйкеңізге салмақ салмай шаруаңызды реттей бересіз. Мен таныштық. وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ Қана жігіттер, сезінсе қандай болады да әсерлі болады. Оларды Алланың рахымы баурап алады дейді. Алланың рахымына бөленеді дейді ол топ. Ғашиятхумур рахма. Ғашия деген жауып қалады деген сөз. Жауып қалады. Қазір мысал үшін бір жұмсақ бір мысалы гүлдің нелерін бітіп әдемілеп үстімізден тастап шашатын болса мысалы қандай жағымды болады да? Жағымды нәрсені.
осылай жабады да, осылай бізді бауырайды. Иншалла. Вахаффат хумул малаика. Бұл Алланың кітабын өзара дәріс қылатын, Алланың кітабын оқитын жиылып алып. Сондай қауымға, сол топқа қатысты Алла Тағаланың беретін сыйы, нығметтер, сауабы. Періштелер құршайды дейді. Періштелер айналаңызда тұратын болса, періште деген білесіз бе кім? Періште бір тауды екінші орынға апарып қоя салады, болды. Алла тауды апарады да, басқа анау неге апарып қара таудың орнына қоя салады? Қара тауды Алла таудың орнына қоя салады, періштелер солай. Американ төңкеріп апарып Канаданың орнына, Канаданың Американың орнына қоя салады, періштелер. Алланың әмірі болса соны жасайды олар. Сондай құдіретке ие олар. Оны қайдан білеміз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Таифтан жәбір көріп шықты ғой. Сол кезде Жәбірейіл алейхиссалам тау періштесін әкеліп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келді. Я Расулалла, сен осыншалықты зардап шектің, осыншалықты олардан зұлымдық көрдің. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұбарак денелері қанап, аяқ киімдері қанға толып қалды. Соншалықты жәбір көрді. Біз ондай нәрсені көріп атқан жоқпыз. Соның өзінде қиналдық, өмір қиын, базарда қымбаттап кетті бәрі, намазға уақытым жоқ, жұмыс көп, сылтау. Бірақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям солай қиындық көрді, зұлымдық көрді, жәбір көрді, жәбірленді. Сөйтіп келіп тұрған кезде айтты мына тау періштесі Жәбірейіл алейхиссалам. Сен егер қаласаң, қазір мына Таифтың үстіне апаратта мына тауды апарып қоя салады, болды дейді. Таиф деген, Таифтың тұрғындары деген, осы бүгінгі күнмен бітеді деді, тарихы бітті. Жалғаспайды ары қарата. Ары қарата Таифты тарих ұмытады, бітті. Арабтар бүкіл барлығы ұмытады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Оған жол берген жоқ. Айтты: "Аллаһумма хди қауми, фа иннахум ла яъламун" деді. Я Алла, менің қауымымды тура жолға сала көр, деп дұға етті Таифқа. Себебі олар білмей тұр ғой деді. Ақымақтықпен жасап атыр ғой деді. "Ла'алла Аллаһа юхриджу мин аслабихим ман يُوَحِّدُ اللَّهَ وَيَعْبُدُهُ. Мүмкін, қайдан білеміз? Алла Тағала бұл осы маған жәбір көрсеткен қауымның ішінен, бұлардың жаңағы ұрпағынан Алла Тағаланы бір деп танитын, Аллаға құлшылық қылатын ұрпақты шығаратын шығар. Сондай менің үмітім бар, деді Пайғамбарымыз. Қазір Құранды ең көп жаттайтын қала Сауд Арабиясында Таиф екен. Пайғамбарымыз дұғасының берекеті. Таифта үлкен-үлкен Құран жаттататын медреселер бар, орталықтар бар. Мекке, Медина, Эр-Рияд жарысамайды дейді Таифпен. Біздің біраз қазақ жігіттер сол Саудияға барған, Құран жаттағысы келетінде Таифқа барып жаттаған. Себебі Құран жаттау мектеп жақсы қалыптасқан Таифта. Көрдіңіз ба, тау періштесі солай, сол періштелер сізді қоршап тұрса, одан артық бақыт қандай бақыт бар? Сондай Алла Тағала оларға мүмкіндік берген, құдірет берген. Жәбірейіл алейхиссаламды кәдімгідей өзінің бейнесінде көрген уақытта Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шошып кеткен. Кәдімгідей аспанмен таласып тұр дейді биіктігі. Жете алмаған басына дейді. Қанаттарын қаққан уақытта кәдімгі таулардың тастарының бәрін шұрып жіберді. Жәбірейіл алейхиссалам өзінің бейнесінде көрінгенде. Періште деп біз өзіміз көзімізге көрінбейтін болғаннан кейін онша көп мән бермейміз. Бірақ періште деген жай жаратылыс емес олар. Алланың әмірін орындауға әрдайым, әрбір мезетте дайын тұратын сондай Алла Тағаланың мақлұқтары. Солар қоршайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бәдір ғазауатында болғанда, басқа ғазауаттарда кім келді? Олар аз ғана. Құрайыштар 3-4 есе көп. Қалай жеңді? Алла Тағала сол періштелерді жеткізді, жіберді. Айтады Алла Тағала Құранда, сендер көрмейтін әскерді жіберді. Бір аяттарда айтады, 3000 періште, 5000 періште жіберіп, сөйтіп ана мүшріктер талқандады.
Мен кейде ойлайм. Біздің жауға шапқан бабаларымыз аруақ деп шапқан оқта со періштелер шақырған сияқты. Келіп бізге көмекке келсін деп. Жоқ шын? Аруақ деп тұрып шапқан, аруақ деп жаңағы батырларымыз күрескен кезде, алысқан кезде сол періштелер көмекке шақырған сияқты. Жоқ, ол біз кеше ғана мұсылман болған ел емес біз. Біз 12 ғасырдан бері мұсылманбыз. Бұл періштелердің бізге Алла Тағаланың әмірімен келіп көмектесетінін біз 12 ғасырдан бері біліп келеатқан елміз біз. Мынау кеңес одағының тұсында ғана кішкене үзілген шығармыз. Ең мынау Алла Тағала берген бұл жердегі сый сияпаттың ең төресі осындай отыратын қауымға. وَذَكَرَهُمُ فِيمَنْ عِنْدَ Алла Тағала өзінің құзырындағыларға сондай қауымды өзінің кітабын оқып, соны дәріс ететін, өзара үйренетін, үйрететін бір-біріне қауымды мақтап құзырындағыларға айтады екен. Құзырындағы кімдер? Алла өзінің құзырындағы періштелерге, فِيمَنْ عِنْدَ Періштелерге өзінің құзырындағы пайғамбарларға айтады екен. Міне, менің осындай бір топ пенделерім менің кітабымды оқып жатыр, өзара үйреніп, үйретіп жатыр, дәріс қылып жатыр деп. Егер солай мақталатын болсақ, одан артық қандай бақыт бар? Тағы бір ерекше хадистердің біріне тоқталайық. Бұны Айша анамыз радиаллаху анха жеткізеді. Мәсәлу ләзі яқырау л-Құрана ва хуа хафизун ләху маа сафаратил кирамил барара. Құранды оқитын адамның мысалы дейді. Құранды оқиды ол. Ол Құранды жаттап алған. Яғни хафиз. Құранды жаттап алған қари ол. Құранды оқыған кезде дейді. Құранды оқыған кезде. Ол кәдімгі Алланың құзырында құрметті, ешбір күнә жасамаған, күнәдан пәк періштелердің дәрежесімен бірдей болады дейді. Солармен бірге болады оның дәрежесі, деңгейі. Сахабалар осыны білді. Сондықтан өздерін аяған жоқ Құранды жаттауда, үйренуде, үйретуде. Соншалықты нәпсіміз бар. Соншалықты біздің нәпсіміздің қалауы бар. Және осыншалықты дүниенің проблемалары бар. Соның барлығын жеңе отырып Құранды үйрену деген, Құранды жаттау деген ол оңай нәрсе емес. Сондықтан сондай үлкен бейнет болғаннан кейін Алла Тағала ешқандай күнә жасамаған, күнәдан пәк, құрметті болған періштелермен дәрежесін бірдей деп отыр. وَمَثَلُ الَّذِي يَقْرَأُ وَهُوَ يَتَعَاهَدُهُ وَهُوَ عَلَيْهِ شَدِيدٌ فَلَهُ أَجْرَانِ Ал енді жай оқитын пенде. Жаттаған емес, ол жай оқиды. Жай оқиды. Және ол тұрақты түрде оқиды. Күнделікті Құраннан оның оқитын белгілі бір мөлшері бар. 5 беті ма, немесе 10 беті, немесе мысалы 3 беті бар, бір сүре бар. Күнделікті оқып отырады. Бірақ оқығанда ол қиналады. Тілі келмей, күрмеледі, қиналады. Солай қинала тұрып ол оқитын болса, онда Алла Тағала оған екі сауап береді. Екі сауап деген, яғни жай қиналмай оқыған адамнан екі есе сауап алады деген сөз. Себебі ол бейнеттеніп отырып оқыды. Мына бір хадисті оқып, сосын Құдай қаласа шегерейік дәрісімізді. Абу Хурайра радиаллаху анху келтіреді. Тааллямул Құрана, пайғамбар мысал сен сөзі. Тааллямул Құрана фақрауху ва ақриуху. Құранды үйреніңдер, және оқыңдар, Құранды оқытыңдар дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әмірі. Фаинна мәсәлі Құрани лиман тааллямаху фақарауху ва қама бихи кәмәсәлі джирабин махшувин мискан яфуху бирихихи күлла макан. Құранның мысалы дейді. Құранды кімде кім үйренсе, үйренгеннен кейін оқыса, сосын оған амал етсе дейді. Амал етсе және үйретсе. Ол бір ішіне әтір толтырылған ыдыс сияқты дейді.
жан-жағының бәріне сол қош иісті шашып жүретін дейді. Жүрген жерінде қош иіс бұрқырап тұрады. Мысалы, көлікке кірген уақытта көліктің ішінде әдемі қош иісті беріп тұратын бір жаңағы неңіз болса, не дейміз оны? Освежитель воздуха дейміз бе, сондай секілді тұрса. Көліктің ішіне кіргенде қандай жағымды болады? Құранды үйреніп, оқып, оны үйрететін адамды осымен теңестіріп отыр. Айналасына ол жақсылығын шашып жүреді ол. Әрине ол, әтірдің иісі шықпас, бірақ одан Құранның иісі шығады. Ол Құранды жеткізеді ол. Құранды үйретеді, Құранның әмірлерін, үкімдерін жеткізеді. Осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям теңестіріп отыр. Ал енді қараңыз, وَمَثَلُ مَنْ تَعَلَّمَهُ فَيَرْقُدُ وَهُوَ فِي جَوْفِهِ كَمَثَلِ جِرَابٍ وُكِيَ عَلَى مِسْكٍ. Біреу үйренді дейді. Сосын Құранды үйреніп алды да, ол ішінде сақтады. Сонымен ол ұйықтап жүрді. Ешқандай ешкімге үйреткен жоқ, оқыған жоқ, үйренді бірақ. Ол кәдімгідей ішіне әтір толтырып, сосын жауып тастаған ешкімге пайдасы жоқ. Сондай бір әтір ыдыс секілді дейді. Құранды тек қана үйренумен адам баласы шектелмеу керек. Егер тек қана үйреніп, шектеліп, өзі ғана жүретін болса, онда ол жақсы емес ол. Ол жақсы адам болудың екі шарты бар. Ең абзал адам болудың, Алланың құзырындағы ең хайырлы адам болудың, ол Құранды үйренеді және үйретеді. Өзімен пайда шектелмейді. Ол пайданы басқаға тигізеді. Осындай бұл ереже. Сен пайдаң өзіңмен шектелмеу керек. Қай мәселеде болса да. Сен өзіңе пайда тигізумен бірге басқаларға да пайдаңды тигізуге ұмтылуың керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадистерінде келеді. Адамдардың ең жақсысы ол Алла Тағаланың жаратылысына, құлдарына, жаратылысына пайдалы болғаны дейді. Ең жақсысы дейді. Сондықтан кейбіреулер бар, пайдасы өзінің басынан аспайды. Ол аса керемет адам емес. Қашан егер сіз өзіңізге пайдаңыз тиіп, халыққа да, елге де, отбасыңызға, жан-жағыңызға пайдаңыз тиіп тұрса, міне сонда сіз жақсы адамсыз. Әр қайсымыз күнделікті өзімізге Хазірет Омар айтқандай, хасибу анфусакум қабла ан тухасабу дейді. Сендерден есеп алынатын күн келмей тұрып, өздерінен өздерің есеп алып тұрыңдар дейді Хазірет Омар. Демек, біз күнделікті өзімізге есеп беріп жүрміз керек. Мен қаншалықты адамдарға пайдам тиді бүгін? Не пайдам тигіздім? Адамға, жануарға, мешітке, медресеге, мектепке, отбасыма, балашағама не пайдам тигіздім мен? Деп күнделікті біз өзімізге есеп беріп жүретін болсақ, онда көп қателіктеріміздің алдын алып отырамыз. Сондықтан Хазірет Омар айтып отыр осылай. Бізге насихат ретінде. Алла Тағала баршаңыздан разы болсын. Алла Тағала Құранды үйрету міндетін абыроймен, сауаппен атқаруды баршамызға нәсіп етсін. Және осы мәртебеге ие болуды баршамызға нәсіп етсін. Енді Құран сабағы бүгін жұма күні. Рамазан айы жақындап келе жатыр, Құран айы жақындап келе жатыр. Осы Құран айы жақындаған сайын біз Құранға көбірек жақындауымыз керек. Иншалла осы мешітте жылда хатым өтеді. Хатым оқимыз тарауық намазында. Биыл да солай болады. Сол тарауық намазында оқылатын хатымды, Құранды көбірек түсіну үшін кішкене мына арабшадан Құран оқып үйренуді қолға алу керек. Осында құптан намазынан, мына Қасым имам келе жатыр. Құптан намазынан кейін арнайы осындай үйірмелерді ұйымдастырып жатыр. Таң намазынан кейін. Осыларға тегін. Сіздерден ешқандай теңге сұрап жатқан жоқ. Болмаса басқа бір қызмет сұрап жатқан жоқпыз. Жақсылығымыз жетсе, кішкене болса да бір пайдамыз тисе, Алланың кәләмін үйренуге бір себепші болсақ деген ниетпен осы имамдарымыз жасап отыр. Сондықтан Құранға жақындайық иншалла. Құранды арабша жүргізіп оқуға үйрену ешқашан кеш болмайды. Ешқашан Құранды үйрену кеш емес. Үлкен-үлкен мен осы 90-дағы бір әжейді білем.
Ол үлкен елдегі танымал азаматтардың анасы Атырау жақта. Жасы 90-да аптасына бір рет Құраннан сабақ алып, Құранды арабшадан жүргізіп оқып отырады. Кеңес одағының уақытында ол жас күнде үйренбеген ол апа. Бертін келе үйренген, бірақ оқып отырады. Әрекет болса берекет болады. Сондықтан Құранды арабша үйренуді біз қолға алуымыз керек. Ең болмағанда намазымызға қажетті сүрелерді арабша әріппен дұрыстап жаттап түзетіп алатын болсақ, құлшылығымыз дұрыс болады. Негізінде қазақша әріптермен немесе орысша әріптермен үйренуге рұқсат етілген, мүлдем арабша әріпті үйрене алмайтын, ешқашан оны қанша әрекет жасаса да үйрене алмаған адамға рұқсат етілген негіз. Бірақ солай болды ма біздің басымызда? Кириллицамен жаттап алып бәріміз жүрміз. Шын ғой? Әрекет жоқ. Аллаға шүкір мешіттерімізде тегін дәрістер жүріп жатыр. Таңертеңнен кешке дейін осы біздің имамдар қызметінде жамағаттың. Әй, пайдаланайық. Біз қызметтеріңіздеміз. Пайдаланайық. Алла Тағала бұл нығметті қадірлемесек, бағаламасақ, ертең нығметті алып қою мүмкін, Алла сақтасын. Сөйтіп Құранымызды үйреніп алайық. Ары қарата сосын Алла Тағала арттырып береді. Баршаңыздан Алла разы болсын. Субханака ва бихамдика, нашхаду ан ла илаха илля анта, нестағфируку ва натубу илейк. Бирахматиллах.